Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге Қазақ баласы, достар. Бүгін бізде міне мынандай герой, аты 8 бит деген, достар. Аты бит, обновление болды Бравл Старста, достар. Обновление болды, достар, обновление. Бұда аса бір қатты өзгеріс жоқ. Өзгеріс дегенде қатты өзгерістер жоқ. Вообще өзгеріс жоқ десек болады, бір герой ғана қосты, болды, достар. Әйтпесе барлығы сол баяғы. Мына жерде 6000 кубоктан негізі мега ящик болатын, соны алып тастады да. Болды, потом қалған бәрі сол баяғы, достар. Және қазір мына барлығы осы героймен ойнайды, достар. Барлығы осы героймен ойнайтын болып кеткен. Мен бар жаңа боссмен бірне ойнап көрдім. Ұнады, өте керемет герой екен, достар. Сөз жоқ. Бұны алуға асығыңыздар, достар, алуға асығыңыздар. Ал ондай болса, кешіресіздер. Ал ондай болса, біз бір ойын ойнап жіберейік, достар. Достар, мен жаңа далада жүргенде көзіме шаң келіп, бірдеңе түсіп кетті, кішкене ауырып тұр. Содан сәл неғып, достар. Көзім қарауытып тұр да, яғни зрение кішкене нашарлап. Мен досым өліп қалды, достар. Қазір өлем. Мә, достар. Өлдік, өлдік. Мен досым қашып кетсе, дұрыс болатын еді енді, достар. Мен досым қашып кетті. Қараңыздар, барлығы осы битті алған. Бит деген герой бар. Осындай. Мына жерге қойды. Өлтірдік. Короче, ол мына жақта да жүр. Неге біз оларға баруымыз керек, олар бізге келсін да. Досым қаштық. Өліп қалдым, достар. Досым мені өлтіреді деп үміттенемін. Ач, ач. Өлді. Ұттық, достар. Ұттық. Мына өте керемет. Лазер атады, достар. Лазер ма, міне 8 бит деген герой. 8 бит басты. Оны өзі қайтып ойнайық, достар. Бір тағы да ойын көрсетіп жіберейін сіздерге. Қайтып ойнайық. Бұл өте керемет, достар. Чат жоқ болады, менің ойымша. Иә, чат жоқ болады екен, достар. Сізге қазір сосын Пайперді көрсетейін. Пайперді өзгерткен кішкене, достар. Бірақ картинкасын біртүрлі қылып қойған, достар, картинкасын ұнамады. А былайша Пайпердің эмоцияларын, яғни нелерін зың қылып қойған, достар. Ё-моё, мал. Бля, бәрі мені өлтіреді, ишак. Қашты болсам. Короче, қазір, достар, көрсетемін сіздерге. Міне осылай. Қазір мен сіздерге Пайперді көрсетіп жіберейін, достар. Дауысы біртүрлі, достар, осырып жатқан сияқты. А, Пайпер, а, дұрыс, Пайпер мен. Қараңыздар, Пайпер. Көрдіңіздер ма, достар? Пайпер зың деймін. Драга типа. Пайпер өзгерткен, басқалар бір аса қатты. Жалпы басқалар өзгермеген. Так, иә, басқалар өзгермепті, достар. Басқалар сол күйінше. Леонға қалтасына кәмпит салып қойған, достар. Қараңыздар. Кәмпит салып қойған, көрдіңіздер ме? Мынау компьютер, достар. Короче, осы, достар, сіздерге айтып кетейін дегенім осы. Сау, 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 достар.